көрермен студиямызға қонағымыз келіп жайғасқан болатын. Ал айта кететін болсам, Өзбекәлі Жәнібеков атындағы оңтүстік Қазақстан педагогикалық университетінің ректорының уақытша міндетін атқарушы Гүлжан Сүгірбаева. Қайырлы таң. Гүлжан Дәулетбекқызы, сәлеметсіз бе, қайырлы таң. Қош келдіңіз. Өзіңізді осындай республика күнінің ақ таңында жүздескенімізге дән қуаныштымыз. Енді бүгінгі мерекелік көңіл күйіңізді, мерекелік тілегіңізден бастасақ бүгінгі сұхбатта. Құрметті көрермендер, мен өте қуаныштымын. Шын мәнінде бүгінгі мынау ұлттық мереке, ұлық мереке күні сіздермен жүздескеніме. Бұл мереке біз үшін өте маңызды. Сондықтан айтқым келді, елдікке бірінші қадам, нық қадам жасаған күніміз 25-ші қазан құтты болсын. Бәрекелді, жақсы. Енді тарихшы ретінде сіздер міндеттерде осы тарихта тізбектеп сұрағымыз келіп отыр. Республика күні бұл Қазақстанның өзінің тәуелсіздік алуына бірден бір үлкен себеп болған және үлкен бір ұлық мереке ретінде қабылдаймыз. Күн деп қабылдасақ болады. Ал енді осы республика күніне бір тарихына шолу жасасақ, өзіңіз айтып өтсеңіз. Сонау 1990 жылы Қазақстан Социалистік Республикасының жоғары кеңесі бірінші рет республика күні кейін жарияланды ғой, ал сол күні егемендік туралы декларация қабылданған. Декларация дегеніміз өте маңызды документ. Өйткені бірінші елдің егемендікке, тәуелсіздікке нық қадам болды. Отаршылық саясатынан кейін бірінші еңсесін көтеріп, республика болдық деп жарияланды. Әрине көп жылдар бұл мереке тойланып жүрді. Жас кезімізде оған куәгер болды, қазір де. Ал 13 жыл бойы бұл мереке тойланбай кетті. Оның әртүрлі себептері болған сияқты. Бірақ 2022 жылы маусым айында Қазақстан Республикасының президенті Қасым-Жомарт Кемелевич Тоқаев бірінші рет тағы да бір жаңа бастама бастады. Осы мерекені, ұлттық мереке мәртебесін беріп қайта тойлану. Сол кезде өз сөзінде президент айтты, ел болып, егемен ел болып, мынау республика күнін қайтадан біз сонда ұлттық мәртебе бергеннен кейін жаңа форматта, жаңа көзқараста, жаңа деректермен, деректерге сүйене отырып, республика күні ұлттық мереке мәртебесін алды. Ол әрине халық оны бәрі қолдады, соның ішінде біз тарихшылар, өйткені тарихта әр датаның, әр тарихтағы оқиғаның маңызлығы барды. Ал бұл күні бүкіл, мысалы, республика күндері әр елдің, егемен елдің тарихында бар. Өйткені, мысалы, Америка Құрама Штатында ол 4-ші шілде, Францияда ол 14-ші шілде. Сондықтан бұл күні елдің егемендікке бірінші қадам жасаған күні. Сондықтан бізге де бұл күн маңызды. Мысалы, жер шарында Біріккен Ұлттар Ұйымының есебінде 7000-нан астам халық пен елдер тұрады екен. Соның тек қана бір мәлімет бойынша 194-те, бір мәлімет бойынша 224-інде ғана мемлекет бар. Мемлекеттік туы бар, мемлекеттік әнұраны бір тұтас территориясы бар. Сондықтан соның ішінде біздің елімізді болғаны аса маңызды. Енді біз үшін ол әрине мақтаныш. Жақсы, рахмет. Ал Гүлжан ханым, университет қабырғасында оңтүстік Қазақстан педагогикалық университетінде мереке іс-шаралар қалай аталып өтілуде? Қандай іс-шаралар өтілуде дәл қазіргі таңда? Соң кезде республика күнін мәнін түсінетін адамдар сирек кездесетін болды. Әсіресе соңғы 13 жылда, енді 3-ші жыл ғана тойлап жатырмыз ғой. Сондықтан мынандай сұрақ туындайтын, неге мереке, неге республика күні, оның мәні неде, жай демалыс күні ма, сондай сұрақтарға жауап ретінде, әрине республиканың мәнін түсіру үшін, халыққа түсіру үшін, қалын көпшілікке түсіндіру үшін біз өз дәрежемізде іс-шараны өткіземіз. Соның қарсаңында 18 қазаннан бастап біз республика күніне арналған арнайы апталық өткіздік. Ол апталықтың аясында
әртүрлі көрмелер, мынау ұлттық өнер көрмесі, ұлттық өнерді дәріптейтін көрмелер, содан кейін инновация көрмелер болды. Соның ішінде екі іс-шара тоқталым келеді. Ол мүшәйра, жас ақындарының арасындағы мүшәйра. Оның атауы да әдемі болды. Егемендік күні ақын үні. О, бәрекелді. Әдемі. Барлық біздің іс-шараларының атауы да ұлттық негіздерге негізделген. Сондықтан енді Жәнібеков атындағы университет болғандықтан әрине біз ұлттық құндылықтар дәріптейміз. Содан кейін мақалалар байқауы өтті. Ол мынау республика күні арналған іс-шараларға қалын көпшілік студенттеріміз қатысты. Әр факультетте, әр топта, әр студентте республиканың мәнін түсіндіре жүрдік. Ал ертен күні ол студенттеріміз болашақ ұстаздар болады, солар жеткізет деп ойлаймын. Және де бұл республиканы арғарайды мынандай үлкен дәрежеде, ұлттық дәрежеде тойланады. Жақсы. Енді Гүлжан Дәулетбекқызы, тағы да бір үлкен жаңалық осы мерекенің қарсаңында бұл Түрік Гази университетінің филиалы ашылыпты. Бұл деген үлкен қуаныш қой. Сондықтан да осы филиал туралы бір ақпарат білгіміз келіп отыр. 23-ші қазан күні республика күніне тарту болды. Өйткені 3 жылдан бері еңбектің арқасында сонда жетістерге жетіп отырмын. Бірінші рет Қазақстанда Түркияның 100 жылдық тарихы бар. Үлкен ғылым орталығы Гази университетінің біздің Шымкентте ашылған бірінші университетте, 1937 жылы ашылған 90 жылық тарихы университетте Гази филиалы ашылып жатыр. Оған үлкен бір жол болды, бұл жетістікке жету үшін әрине көп кездесулер болды. Соның арқасында Түркия Республика министрі мен біздің жоғары білім және ғылым министрі Саясат Нұрбектің арасында келісім шарт қол қойды. Әрине біздің университет ұжым үшін бұл үлкен жетістік. Өйткені біздің серіктесіміз сонау 21-ші жылы басталған. Сол кезде, бірінші бастаған кезде бұл жолдың қандай нәтижеге жететінін біз әлі білген жоқпыз. Бірақ сол серіктестік басталды. Ол университет ең ірі университеттің бірі. Ең маған көп адамдар сұрақ қойды, қалай сіздер Шымкентте орналасып, қайтышқанша дегенде регион Анкарада орналасқан екі университеттен қазір серіктестіктеміз. Ол бірінші әрине Гази университет. Гази университетінде 60 000-нан астам студенттер оқиды. Олардың потенциалы өте жоғары. Ең бірінші педагогик университет болып ашылған. Тарихы да терең. Өздерінде мүмкіндік те жақсы. Сондықтан біздің қазақстандықтар үшін, әсіресе шымкенттіктер үшін Гази университетінің диплом алу үлкен мәртебе. Біз үшін бұл серіктестік. Әрине, мынау 3 жылдың ішінде, мысалы, бізде 27 білімгерлер. Оның ішінде сонымен бірге 20-дан астам магистранттар, докторанттар, біздің мұғалімдеріміз, біздің жас оқытушыларымыз тағылымдаманы өтті осы университет. Сондықтан соған серіктестің нәтижесінде Қазақстанда ірі университеттің дипломын алу әлі үлкен жетістік. Жақсы. Енді тікелей эфир болып тұр, одан кейін шамалы уақыт тығыз болып тұр. Сондықтан да таңғы уақытта мынау республика күнінің ақтаңында келіп тарихқа шолып жасап, оқу ордаларыңыздың жеткен жетістіктері туралы осындай баяндап жатқан сізге үлкен алғысын білдіргіміз келеді. Енді сұхбат соңында өзіңіздің тілегіңіз болса, әрбір күн адам баласы үшін ерекше, бірақ енді республика күні ол әрбір қазақстан үшін маңызға ие. Өзіңіздің тілегіңіз болса. Біз бақытты елміз, өйткені осындай әдемі сәтте өмір сүріп келе жатырмыз. Өйткені осы біздің өмірімізде республика күні маңыздылығын түсінетін ұрпақ тәрбиелеудеміз. Сондықтан сол ұрпағымыз сондай тарихи сезімі бар, тарихи санасы бар, өз елінің егемендікке келген жолын білетін ұрпақ біздің болашағымыз. Сол болашағымыз жарқын болсын.